2019 жылдың 2-ші қаңтарында Уильям Мозер Америка Құрама Штаттарының Қазақстан Республикасындағы елшісі қызметіне бекітілді. Біздің елдің ерекше қонақжайлығы мен дархандығына сондай-ақ әсем қала елордамыздың сұлу келбетіне елші тамсанған көрінеді. Әсіресе арқаның ауа райын ерекше жақсы көреді екен. Ешқандай улы газдармен ластанбаған экологиясы таза қаланың көгалдануына бізде өз үлесімізді қосуымыз керек деген ниетпен Мозер мырза Нұр-Сұлтан қаласының Алматы аудандық әкімдігімен бірлесе ағаш екті. Бір ерекшелігі бұл ағаштар Америкадан арнайы келінген. Бүгінгі отырғызылған ағаш солтүстік Дакотадан әкелінген ақыштың ұлттық ағашы болып есептелетін емен. Алматы ауданы әкімшілігімен бірге жылда дәстүрлі түрде өтетін шара ынтымақтастығымызды дәріптейді деп білем.